Полиция қатарында қызмет ету асқан жауапкершілікті талап етеді. Себебі тәртіп сақшыларына күрделі міндеттер жүктеледі. Бүгінде елімізде полиция жасағына антына адал, сертіне берік талай азамат бар. Сонда жандардың бірі солтүстік қазақстандық Сергей Коняхин. Аға тергеуші бүгіндеге дейін мыңдаған қылмыстың бетін ашуға себеп болды. Күнде таңмен таласа тұратын Сергей Коняхин әркез қызметіне асығады. Өйткені полиция қызметкері болу оның сүйіп таңдаған мамандығы. Бүгінде өңірдегі аса маңызды қылмыстық істерді ашу аға тергеушіге сеніп тапсырылған. Өйткені ішкі істер органдарында 12 жыл еңбек етіп жүрген тәртіп сақшысы қызметте жауапты, ал ұжымда сыйлы. Бывает такое даже и... Өзімнің жүргізіп жатқан тергеу жұмысым түсіме көретін кездер жиі болып тұрады. Ондай уақытта бәрін дұрыстап таразыға салып, түрлі нұсқаларды қарастырамын. Өйткені жеті рет өлшеп, бір рет кес деген бар. Сонда ғана қылмыстың бетін ашу оңайға түседі. Бүгінде Сергей білікті маман, адал жар, сүйікті әке. Қолы қалт етіп босаған жағдайда отбасына көңіл бөліп, уақытын жанұясымен бірге өткізуге тырысады. Бірақ мұндай мүмкіндік жиі бола бермейді. Өйткені күні-түні қызметте. Быть женой следователя. Тергеушінің жолдасы болу әрине оңай емес. Өйткені Сергей уақытының басым бөлігін жұмысында өткізеді. Халық тыныштығы үшін еңбек ететіндіктен түсіністікпен қарап, әрдайым қолдау көрсетеміз. Сергей Коняхин жұмыста әрдайым алда. Осыдан бірнеше жыл бұрын ол өңірде үздік тергеуші атағына ие болған еді. Енді міне қызметтік міндетін абыроймен атқарған азамат биыл ерлігі үшін медальмен марапатталды. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, 24 кейзет.